Kaspi Travel Business сервисінде ұшақ билетін қалай сатып алады? Kaspi Pay веб нұсқасында авторизациядан өтіңіз. Travel Business сервисіне өтіңіз. Билет табу деп басыңыз. Билетті ауысып отыру саны мен ұзақтығы, әуе компаниясы, құны, жолдағы уақыты, ұшу және ұшып келу уақыты бойынша іріктей аласыз. Қолайлы нұсқаны таңдаңыз. Тарифтің шарттарына назар аударыңыз. Билетті ауыстыру немесе қайтару ақылы болуы немесе мүлде қарастырылмауы мүмкін. Тарифті таңдаңыз. Жолаушыны қосу үшін деректер көрсету деп басыңыз. Оларды сақтаңыз. Келесі жолы ұшақ билетін сатып алатын кезде деректерді қайта енгізбей, қызметкерді тізімнен таңдай аласыз. Билетке бронь қою деп басыңыз. Kaspi Pay қосымшасында сізге ақы төлеу шоты келеді. Төлеуге өту деп басыңыз. Әрекетті растаңыз. Сома Kaspi Pay шотынан алынады. Қызметкерге Kaspi KZ қосымшасында Kaspi Travel'ден электрондық билет көрсетілген хабарлама келеді. Kaspi Travel Business басшысы мен менеджері құжаттарды Kaspi Pay'дің веб нұсқасындағы броньдар бөлімінен қарап, жүктей алады. Міне, осылай Kaspi Travel Business сервисінде ұшақ билетін сатып алу жеңіл әрі оңай.